Амансыздар ма, кымбатты телекөрермен, Ақтөбе арнасының тікелей эфирінде әр сәрсенбі және жұма күндері сағат 12:00-де сіздерді асыға күтетін желі жүзіш бағдарламасы 28 шілде дүниежүзі гепатитпен қауіпті және кең таралған аурумен күрес күні. Жалпы гепатит бұл бауыр жасушаларын бұзатын және оның жұмысын бұзатын қабыну ауруы. Ендеше, қымбатты көрермен, біз бүгін тікелей эфирде осы гепатиттің негізгі түрлері қандай, белгілері, клиникалық көріністері туралы айтамыз. Студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің инфекциялық аурулар кафедрасының жетекшісі, облысының штаттан тыс бас маман гепатологы, инфекционисті, медицина ғылымдарының кандидаты доцент Құрманғазин Мейрамбек Сағынайұлы және де жалпы тәжірибелік дәрігер, дәрігер-резидент анестезиолог, реаниматолог Айбазар Нұрталап Нұрбергенұлы. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Қалай? Шүкір. Керемет. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. 22-11-55 байланыс нөміріне хабарласып, өздеріңіздің сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Және де қаламыздың коды 87132. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге де өздеріңіздің сұрақтарыңызды, осы бауыр ауруына қатысты, гепатит соның ішінде сұрақтарыңыз болса, аудио немесе хат түрінде жолдай беріңіздер. Ең әуелі біздің әріптесіміз дайындаған бауырдың негізгі атқаратын қызметі қандай, бейнематериалдан көре аласыздар. Назарларыңыз экранда болсын. Организмдегі маңызды процестерге қатысатын ағза бауыр. Бұл мүшені адам ағзасындағы орталық зертхана деп атайды. Сонымен қатар медицинада су және минералды заттардың қоймасы деген атауы бар. Бауыр тәулігіне 1 литр өт шығарып, асқорту үдесіне қатысады. Егер сары ауру белгісі білінсе, онда бауыр қызметінің бұзылғанын көрсетеді. Бауыр лимфа түзілу үдесіне, зат алмасу және ақуыз алмасу процесінің негізгісіне, соңғысына қатысады. Ішектен тамырға өткен улы заттарды тазалайды. Бауыр зәр өндіру қызметін атқарады. Ағзаға қажет бауырда ғана түзілетін қан ақуыздары өндіріледі және бауырда қор ретінде сақталады. Сонымен қатар бұл органда қан ұюына қарсы тұратын жүйелердің компоненттері түзіледі және май алмасу процесі жүзеге асады. Бауырдың витаминдер алмасуында зор мәні бар. Мұнда А витамині түзіледі. Майда еритін А, Е, Д, К витаминдерінің алмасуы да осы бауырда өтеді. Б тобындағы С витаминдер бауырда қор болып жиналып, мұндағы химиялық реакцияларға қатысады. Б, Б2, Б6 витаминдер тобы осында фосфорланады. Организмдегі жылу реттеу қызметіне де атсалысады. Айжане Ланғызы, желде 103. Бауырды Қытай медицинасында екі жүрек деп те атайды екен. Олай болса енді бауырдың атқаратын қызметіне, осы бауырдың бауыр ауруларының ішінде ең жиі кездесетін осы гепатит туралы айтқалы отырмыз. Олай болса ең алғашқы сауалымызды Мейрамбек Сағынайұлы өзіңізден бастайық. Мына бауырдың атқаратын қызметіне тоқталсаңыз. Бауырдың жаңа ғана өздеріңіз көріп кеткендей қызметіне келетін болса, өте маңызды ағзалардың бірі. Бүкіл басқа ағзалардың бәрінің қызметін фильтр есебінде жүзе түсі, бүкіл сырттан келіп атқан қолайсыз организмге заттардың бәрін сүзгіден өткізетін, тазалайтын және біздің зат алмасу жүйесіне үлкен ықпалын жасайтын. Сондықтан бұл өте маңызды ағзалардың бірі және бұның ақауына келетін болсақ, бүгінгі таңда инфекциялық тұрғыдан, инфекциялық емес тұрғыдан деп атауға болады. Әрине, бүгінгі күніміз біздің қауіп туғызып жатқан аурулардың бірі бұл вирусты гепатиттеріміз. Вирус гепатиттерінің өзі бірнеше түрден тұрады. Мысалға, бүгінгі халықтың арасына, медицина қызметкерлерінің арасында жалпы тәжірибемізді қолданатын бұл 5 түрлі гепатитіміз. Соның ең біріншісі А гепатитіміз, бұрынғы атымен таралып кеткен бұл сары ауру. Боткин ауру деп атсақ, ол аурудың ашылғанын өзіне де біз бірталай заман өтті де, одан бермен қарай жаңа түрлері шығып, жаңа гепатиттердің ішінде ең дүниежүзінің бәрін медицина қызметкерлерінің көңілін аударып атқан бұл қан арқылы берілетін парентералды гепатиттеріміз. Бүгінгі таңда олардың саны келетін болса, олар 250 миллионнан бір түрінде ғана және қалғандарының өзі бірнеше жүздеген миллионға дейін жететін деңгейде қалыптасып тұр. Сол себептен дүниежүзілік сақтау ұжымы 28-ші жылда айын осы қауіпті аурулармен күресуге арналған күн деп халықтың назарын бұл ауруға, көңілін аударуға,
белгенген, осы күндер біз осындай қалтың арасына шығып, қызмет көрсетуге, түсіндіру жұмысын жүргізуге бақталған күндердің бірі. Жыл бойы жүргізілді, бірақ бүгін зейін қойылып отқан күндердің бірі. Себебі бұл аурудың ерекшелігі, өкінішке орай ауру қозғағыш денеге енгеннен кейін көп жылдар бойы көрінбей тасымалдаушылық тарапта жүретіндігі. Кейде мысалға 20-25 жылға дейін бар. Содан кейін ғана аурудың сыртқы көрінісі көріне бастайды. Яғни бүгін таңда келіп біз тек қана бұрынғыдай сары аурудың көріністеріне тән белгілерін бәрін таба алмаймыз. Сондығынан біз айтамыз, бұл қауіптілік осында тұр деп. Яғни қан арқылы кез келген манипуляция арқылы денегенгеннен кейін біріне кемі 2 ай 3 айдан кейін аурудың белгілері мүмкін көрінуі. Бұл кәдімгі сары ауруға тән белгілердің бірі. Ең бірінші дененің улануы белгілері, әлсіздіктің болуы. Жүре бара сарғаюдың пайда болуы. Сарғаюдың ерекшелігі оның кезеңділікпен өтетіндігі. Және бауыр қызметін жай қабынынан бастап, терең бауыр шемені дейін алып келетін, бауыр жетіспеушілігіне дейін алып келетін, асқынулармен асқынатын түріне дейінгі аралықта жүреді. Айтып кетуіміз керек, мысалға біз көріп жүрген гепатит, біз көріп жүрген сарғайып жатқан көріністердің барлығы бар болған 5-10 пайызын құрайды. 90 пайызы көрінбейді. Әсіресе соның ішінде вирус гепатитісі 20-30 жылға дейін білінбей, сосын ғана барып біліне бастайды. Ол уақытта бауырдың ішінде өзінде өте терең құбылыстар бүкіл ағзаға жайылып кеткен жағдай орын алады. Ол әрине ең бірінші науқас адамбыз өзінің күнбе күнгі істеп жүрген қызметін істей алмайтындығы, тез шаршап қалатындығы, жүре бара басқа көріністердің көріне бастауы, бұл сарғаюдан басқа бауырдың ұлғаюы, сыртқы белгілері көріністері орын ала бастайды. Жүре бара өкінішке орай қан тамыр жүйесінің бұзылыстары, бұл қан кетуге дейін алып келу, немесе бауыр жетіспеушілігі өкінішке орай өлімге алып келу ықтималдығына дейінгі аралықта жүріп атады. Осы тараптың кезде біз мысалы 2009 жылы біздің Қазақстанда енгізілді. Біздің Қазақстан дүниежүзіндегі бірнеше ондаған мемлекеттердің ішіне кіреміз. Халыққа арналған арнамалы осы вирус гепатиттерді емдеуге бағдарламаға кіріп, халықтың арасында Б, С, Д деген гепатиттерді емдеуді үкімет өз қолына алды, және ол дәрілерді ақсыз береміз. 2009 жылдан бері шыққаннан кейін әлеуметтік аурулар қатарына кірген 2010 жылдан бастап бүкіл Қазақстанның барлық аймақтарында гепатология орталықтары ашылды. Бүгінгі күні ол орталықтары міне 14 жыл бойы қызмет істеп келе жатыр. Бүгінгі таңда бізде облысымыз бойынша 1500-ға жақын адам осы жерде тұр. Бақылауда диспансерлік, соның ішінде 900-ге жақын гепатитсімен, қалғаны Б, дельта гепатиттерімен. Осылардың бәріне дәрі дәрмекті үкіметтен науқастарға ақыс, тек қана арнамалы дәріні ғана, қалған дәрі дәрмек емес. Соларды ұйымдастыру жұмысы, тіркеп оларды бақылау жұмысы осы гепатолог орталықта. Одан кейін онымен бірге жанұялық дәрігерлеріміз, учаскелік дәрігерлерімізбен қатар жүргізіп отырады. Керек уақытында келген қандай мамандық бар, сол мамандықтардың бәрін біз осы орталыққа шақыртып, немесе кеңес беруге жібертіп ұйымдастырамыз. Көңіл аударатынымызды осында аяқтай жүріп, білінбей жүріп өте тереңге кетіп қалатын болғандықтан біздің өтінішімізді, егер кез келген манипуляция болған жағдайда, бұл тіпті кәдімгі косметологиялық манипуляцияның өзі жеткілікті, науқастарға сұрайтынымыз әрдайым осы гепатиттерге тексеріліп тұрған скрининг тексерістері. Әрине медицина тараптарынан олардың барлығы күрделі операциядан кейін міндетті түрде 2 ай, жарты жылдың ішінде біз оларды тексеріп тұрамыз да анықтап отырамыз. Жыл сайын анықталып жатқан аурулардың саны өкінішке орай жоғарылап келе жатыр. Мысалға шамамен ай сайын 40-50 адам жаңа гепатитпен тіркеліп жатыр бізге. Демек бұл жасырын түрде де өтуі мүмкін дейсіз ғой, байқамауы мүмкін, бірден болмайды. Жасырын түрде өтуі өзекті мәселе болып отыр. Өзектілігі сонда тұр, қауіптілігі сонда тұр, қатерлігі сонда тұр. Жүре бара сол байқамай жүрген кезде ең соңында ол
аурудың көрінісін өзі. Біз айтамыз, сар аурумен көрінеді, сар қайғышықпен көрінеді десек жоқ. Әсіресе гепатит, вирус гепатитсы жамылға көріністерімен жүреді. Кер аурулармен, бүйрек аурулармен, неврологиялық көріністерімен, қан қысымдарын, немесе қан диабетімен көрініп, бірнеше жылдан кейін ғана барып, бұл гепатит екен көрінеді. Яғни негізгі көрінісі бауырдың зақымдалуы өзінде көрінбейді, басқа ағзалардың зақымдалуы алдын қатарға шығып, жалған көрініспен теріс қарай кетіп қалған. Сондықтан осындай көріністердің барлығына біз кеңес береміз. Мүмкіндігінше, әсіресе ембей бағынбай жатқан кезде мамандардың бәрінен сұраймыз, вирус гепатиттерге терең тексеріп шыққаны. Сол кезде біз тезірек анықталған жағдайда, тезірек арнамалы ем тағайындаған біз процесті тоқтата аламыз. Түсінікті. Олай болса, қазір енді эфир барысында емдеу жолдарын алдын алу шарасы туралы айтамыз. Нұрталап Нұрбергенұлы, енді осы гепатит ауруының негізгі белгілері қалай көрініс табады, клиникалық көрінісінен тоқталсаңыз, ол үшін қазір экранға көрсетейікші әріптестер суреттерді, симптомдары, иә, негізінен. Айта беріңіз. Жалпы бауырлық вирусы гепатит деп жатырмыз, гепатиттің белгілері. Жаңағы Мейрамбек Санайұлы айтып кеткендей, жасырын емес белгілері болуы мүмкін. Жасырын емес белгілерінде бізге кәдімгі күнделікті көріп жүрген терінің сарғыштығы, склераның сарғыштығы, ішінің ісінуі, асцит дейтін медицинада, немесе аяқтарының ісінуі, порталды гипертензия дейді, яғни бауырлық гипертензияға байланысты болатын өзгерістер, немесе жаңағы анализдер барысында анықталатын бауырлық өнімдер, АЛТ, АС-ның жоғарылауы деген сияқты белгілерді көруіміз мүмкін. Бұл белгілі гепатиттің түрлерінде, жасырын түрлерінде жаңа айтқанда ешқандай сарғыштық болмайды, ол бірнеше жылдар бойы, бірнеше 5 жыл, 10 жыл сол гепатитпен ағзада жүруі мүмкін. Ондай кезде, яғни жасырын адам ештеңеге шағымданбайды. Ештеңеге шағымданған адам ол дәрігерге де жолықпайды деген сөз. Демек ол сол аурумен сонша жылдар бойы өмір сүріп келе береді. Тек дәрігерге жолығады өзінде белгілер пайда болған кезде ғана. Шаршағыштық, негізгі белгілеріне сол жатады, жаңағы шаршағыштық, әлсіздік, іштің де ауруы, иә, терісінде болатын бөртпелер. Мына жерде мен жазып тұрмын. Ең көп кездесетіні бұл тер мен көздің ағының сарғаюы, иә, содан да байқауға болады секілді. Көздің астында да сарғыштық байқалса, бауырың ауырмай ма деп сұрап жатады, көп жағдайда. Буындардың да ауруы да осы гепатиттің негізгі симптомдары, бауырдың жоғары сезімталдығы және көп жағдайда байқайтынымыз бұл оң жақ қабырға, сол жақ қабырғамның ауырсынуы байқалады деп айтып жатады, иә. Бұл да бір негізгі белгілерінің бірі, және де диарея, зәрдің қара түске боялуы. Толығырақ айтып өтейікші осы туралы, иә, температурасы. Негізі, иә, температура көтерілуі бұл енді вирустық гепатиттерге тән нәрсе. Зәрдің қара түске боялуы мүмкін, немесе ақшыл түсті болуы мүмкін зәрдің. Кіші дәреттің өзгерісі, нәжістің, иә. Зәрдің түсінің қызғылт сары түске ауысуы. Кіші дәретінің. Сондай белгілерде болуы мүмкін. Негізгі берілу тәсілдері де бар, иә, одан бұрынғы суретті көрсетті, қазір енді біздің көрермендерімізге түсінікті болсын. Анадан балаға да берілуі мүмкін, иә, ол міне негізгі түрлерін әдемі көрсетіп тұр. А және Е гепатитіміз кәдімгі ішек инфекциясы. Өзекті мәселе міне қызылмен шығарып қойғаны, Б, С, Д деп қан арқылы біледі. Бүгінгінің өзекті мәселе осы болып тұр. Өйткені А гепатитіне біздің вакцинациямыз бар. Еб гепатиті біздің аймақта сирек кездеседі, ол оңтүстік аймаққа сумен байланысты деп. Сондықтан біз А гепатитін жеңдік дегеннің өзінде де соңғы жылдары су тасқыны өзінің ықпалын жасап, қайта-қайта басын көтеріп жатқан орнағаны. Бүгінгіні біз міне астында тұрған Б, С, Д, яғни қан арқылы келеді. Сондықтан негізі соған аударып жатқан. Бірақ ұмытпағанымыз жөн, А гепатит жәк кәдімгі ішек инфекциясының бүкіл көрінісін бәрін көрсетеді. Қосымша жаңа айтылып кеткендей сарғаюмен және кезеңдікпен жүретіні. Келесі суретке өтейік. Иә, мінекей бауырдың созылма ауруларының дамуына да әкеледі, иә. Негізгі 5 түрі бар, иә. Оның ішінде енді қазір атап өтетіні көбінесе А, Б, С, Д енді айтып өтеді, иә, көп жағдайда. Келесі суретке өтейік. Иә, профилактикасы, енді диагностикасын, профилактикасының қалай алдын алу жолдары ғой енді, иә. Енді осы айтып жіберсек, А гепатитін деп атсақ, Е гепатит деп атсақ, бұл кәдімгі ішек инфекциясында қазіргі мысалы жаз айларында орын алатын бүкіл
алдын-алу шараларын бәрі бірдей шекердік сәрсімен. Негізі осы жас айларында жоқтырылады да, қазіргі шілде айында, ертең жемістейде өсіп атқан кезде. Бірақ көрінісі бір айдан кейін, 42 айында көріне бастайды. Өйткені жан жақтан балаларымыздың бәрі, әсіресе көбінесе бұлармен ауыратын балалар, ересектер сирек, өйткені олар көбінесе бала кезінде ауырып кетеді. Бүгінгі күні ересек адам қанын тексерсек, 90%-ында біз осы агипатетімен ауырғандығы туралы зертхана арқылы тексеріп бекітуге болады. Аяқта жүр, сарғаймаған түрі, жаңа айтқандай 90%. Ал енді осы жерден жаңағы жеке бас тазалығы, көкөністерін бәрін жуу, тазалық сақтап атса, қайнаған су ішсе жеткілікті. Барлық гигиенаны сақтау қажет болады ғой, яғни татуировканың өзінде тексеріп жатқан. Енді жаңағы неге келетін болсақ, екпе жасау кезінде дейміз. Кез келген екпе бәрінен біз қазіргі уақытта заңға сай бір ақ рет қолданатын шприцпен қолданамыз. Ол бәрі сақталып жатыр. Бүкіл мекемелердің бәрі сақталып жатыр. Халық айтатынбыз, тек соған зейін тыңдап, талап қойсын деп. Өкінішке орай, ол жерден де анда-санда кейбір аймақтарда ақаулардың орын алатындығына ден қоямыз. Ең көбі осы жерде міне халқымыздың жаңағы тексерістен өтпеген әр жердегі косметологиялық іс әрекеттердің барлығы бүгінгі тарапта алдыңғы қатарға шығып жатыр. Өйткені ол жерде өкінішке орай экономикалық тұрғыдан ба басқа жағдайға байланысты екінші рет қолданып қойса ине өзіге келіп жатқан адамды тексеріп жатқан жоқ. Бүкіл мекемелердің бәрінде тісті емдеу алдында тіс мекемелерінің бәрінде де міндетті түрде тексеріп алады әуелі, сосын барып жасайды. Бұрын ондай тексеріс жасамайтын заманнан өтіп кеттік, сондықтан жаңағы жерге көңіл аударамын деп. Әрине сосын бей-берекетсіз ине шаншу арқылы нашақорлықтардың барлығы осы жерде орын алатын жағдайлар өкінішке орай тіркеліп жатқаны. Міне осы жерден басқа адамдардан қан құйып жатқан кезде немесе күрделі операция жасап жатқан кезде көңіл аударатын жерлердің бірі, ол да пайызы өте төмен. Өйткені оған дейінгі талапқа сай сараптамадан өтіп сосын барып қан құйылады. Жыныстық қатынас өкінішке орай орын алып жатыр. Ерлі зайыптылар бір бірімен тарату ықтималды бар. Ал енді өмірде Б гепатиті, С, Д гепатитіне келетін болсақ, қарым қатынасымыз тікелей тіршіліктегі тұрмыстағы қарым қатынас ешқандай қатынас жоқ. Яғни қол алысуға болады, құшақтасуға болады, ана балалары немелер етіне сүюге де болады, өйтіп үлкетін жаңағыдай жоқ. Яғни жеке өзінің қасығы болсын деген жоқ. Бірақ жеке басының гигиеналық құралдарының барлығы ол жеке болуға тиісті. Сүлгіден бастап орамалы, қырнатыны, тіс тазалайтын түрткісі барлығы жеке болу керек, ол қолданбау. Егер ол жерде қолданып кетсе, ықтималдығы бар таралып кетуге. Осындай таралу жолдарына келетін болсақ, ол әрі алдын алуына да хабар есебінде. Түсінікті. Келесі суретке өтейікші, әріптестер. Я, мінекей, я, уақыты енді қанша айтқандай, мен 20-25 жылдан кейін бауыр шемейіне, циррозы бауыр шемейіне, одан кейін 30 жылға өтсе бауырдың қатерлі ісігіне алып келіп, оның барлығы өкінішке орай өлімен аяқталады. Міне 20-25 жылдан кейін бізге келетін де науқастардың басында олар қаралмайтында, жаңа ғана атап кеткендей дене ішінде тасымалдаушылық түрінде жүріп жатқасын, өкінішке орай Б, С, Д гепатиттеріміз осындай жолмен таралады. Мынау бәріне ортақ, орташа есеппен С гепатитінде болып жатқан жағдай Б-да да С-да да бірдей ортақ ұзақтықта жүреді. Міне осы аралықта біз жиі жиі тексеріп тұрсақ, ертерек дейміз ғой, бауыр шемейіне, бауыр циррозына немесе бауыр қатерлі ісігіне жеткізбегеніміз біздің алдында тұрған мақсатымыз. Сондықтан да дер кезінде ең бастысы алдын алуға жеттейсіз ғой, кез келген. Көбісі енді осы созылмалы гепатитпен ауырамын деп айтып жатады ғой. Демек бұл қалыпты жағдайда енді уақыт оздырып алмауға жет. Иә, мен тағы бір шеге қосып жіберетінім, мысалға түрлі себептермен донор есебін қан тапсырады да, сіз тасымалдаушысыз, донор есебінде қан тапсыра алмайсыз деп. Соған ақпарат алғаннан кейін жаңа айтқанда жанұялық дәрігерге келіп жатса, ертерек тексеріп біз оны бағдарлап отырып ем керек керек еместігін шешім қабылдаймыз. Комиссиямыз бар арнайы. Сонымен 10-15 жыл 20 жыл өткеннен кейін, иә, маған баяғыда айтып еді, мен көңіл аударған жоқпын, ештеңе жоқ, тіршілікпен жүгіріп кеттім, тұрмыс жағдайымен жүгіріп кеттім, шаруаларым болды деп осы жерде тағы зейін аударатын жағдай,
сондай хабарды бір жерде естіген болса, толық кәдімгі өзінің бекітілген аймақтық емханаға барып, толық тексерістен өтсе, біз жауабын толық айтып береміз. Бұл қате ма, бұл жалған ба, бұл кәдімгі жаңа басталатқан уақыты ма, біз ертерек қамданып, андай қателесікке дейін жеткізбеуіміз керек асқынуға. Түсінікті. Қымбатты көремен, біздің хабарымызды тікелей эфирде жүріп жатқан тағы да есеріңізге сала кетейік. Бүгін енді бауыр ауруларының ішінде ең жиі кездесетін гепатит ауруы, алдын алу жолдары қандай, негізгі берілетін неше түрі бар, иә, белгілері туралы айтып жатырмыз. Сондықтан да 22-11-55 байланыс нөміріне хабарласып, өздеріңіздің сауалдарыңыз болса, дәрігерлерге қойып алсаңыздар болады. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге де өздеріңіздің сұрақтарыңызды аудио немесе хат түрінде де жолдасаңыздар болады. Нұрталап Нұрбергенұлы, енді мына гепатит ауруына алып келетін негізгі әсер етуші факторлар қандай? Мүмкін шылым шегу ме, алкогольдік сусындардан да пайда бола ма? Бұл жерде енді қазіргі таңда айтайын, көп кездесіп жатқан жастардың, әсіресе гепатит ауруы жастардың арасында көбейіп кетті. Қазір 30-35 жас аралығындағы, кей кезде 25 жастағы адамдарда. Осы соңғы бір айдың ішінде өзімнің жеке кәдімгі поликлиникаға келген адамдардың ішінде 3 адамда, жас адамда осындай гепатит белгілері анықталды. Енді олардың негізгі белгілері бұл қазір жастардың баратын косметологиясы, жаңағы айтып кеткен тіс емханалары, стоматология ол бірінші орында тұр әлі күнге дейін, және татуировка, сақтандырылмаған жыныстық қатынас, осылардың барлығы себеп болып отыр қазіргі таңда күшеюіне. Енді оларды біз емханаға келген кезде, негізі емхана жүйесі бойынша бізде скринингтік тексеру бар. Осы вирустық гепатитке, ВИЧ-ке скрининг тексеруден өтеді. Жаңағы Мейрамбек Сағынайұлы айтқандай, қазіргі таңда айына 40-50-ге жуық адам анықталғаннан кейін, биылғы жылдан бастап сол скрининг тексерудің деңгейін өсірді көлемін. Яғни жоспары бойынша өткізілу керек жоспардың тағы да көбейтті, ұлғайтты, санын көбейтті. Өткені тексеру соны қажет етіп отыр, соны талап етіп отыр. Скринингтік анықтау кезінде анықталған вирусты гепатиттер болатын болса, біз міндетті түрде қажет тексерулерін өткіземіз. Ол емхана жағдайында дәрігермен қаралып, қосымша қандай мамандардың кеңесін қажет етеді. Енді адамның ағзалары бір-бірімен байланысты болғаннан кейін міндетті түрде ол гастроэнтерологтың кеңесін қажет етуі мүмкін, жүрек қан айналым жүйесі бойынша кардиологтың кеңесін, немесе кейбір адамдарда жаңадай бауырлық энцефалопатия дейді, ол миға да байланысты өзгерістер болуы мүмкін, невропатологтың өзінің қажеттілігіне байланысты кеңестерге жібереміз. Қажетті анализдерін тапсыртамыз. Соған байланысты бізде енді гепата орталық бар, сол гепата орталықтың гепатолог маманына жүгінеміз, сол кісілерге жібереміз. Тиісінше қажетті жаңағы өзінің гепатитіне байланысты анализдерін тапсырғаннан кейін 30-шы форма деген бар, сол форманы емхана жағдайында толтырып, оның ішіне жаңағы айтқандай барлық мамандардың кеңесі, УЗИ, ағзалардың ультрадыбыстық зерттеулері, қан анализдері барлығын толтырып жазып, сол қағазымен бірге гепата орталыққа комиссияға жібереміз. Сол жақта өздерінің комиссиялары бар, сол арқылы науқасқа вирусқа қарсы емді тағайындау қажеттілігі, қажет еместігі шешіледі. Оны гепата орталықта шешеді. Ал біздің емхана жағдайында орындайтын дүниеміз осы скринингтік зерттеулердің есебінен немесе адамдардың шағымдарымен келген кезде осы ауруларды ерте анықтап, соларға дер кезінде көмек қолын көрсете алу. Нұрталап Нұрбергенұлы, қазір жалғастырамыз, иә, бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен, байланысқа қосайықшы, қазір сұрағын тыңдайық. Алло, саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз? Иә, Жұмагүл ханым, сіз хат жазып, аха, саламатсыз ба? Иә, қойыңыз. Қойын ба? Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Украинка деген жерде тұрамын. Жақсы. Елді мекенде. Украинка деген. Сол, мына поликлиникаға барсам, менің де қандай диагноз? Барсам, оған айтады, сіз анализге өтетін сіздерге қағаз бере алмаймыз, тек қана өкпені түсіруге қағаз береміз дейді. Өкпе түсіруге, иә? Енді мен аналар береді дегенде Қарағанды поликлиникасына барсам, олар айтады біз бермейміз дейді. Мен енді жаңағы шаршап қала беремін,
көбінесе шаршап қала беремін, соны айтқан. Енді ол қанымды, менде жолда тексеріп, белгілерді тексерген жоқ. Шаршаштық белгілері бар, иә? Аға, сізде енді мына бауыр ауруларына қатысты арнайы бір анализдер тапсырдыңыз ба? Сұрақтарыңыз бар ма қосымша? Гепатит. Иә. Енді мұны бел жаңа шамал жұмыс істесем болды, шаршап қаламын. Шаршап учетта? Есепте. Давление бойынша. Қан қысымы? Қан қысымыңыз қанша? Жасыңыз нешеде? Қан қысымы қанша және де жасыңыз нешеде? Қан қысым кейде 140, кейде 120 болатын өлшеп тұрмын үйде. Ал енді жасым 69 тастады, 70-ге кетті біраз. Түсінікті. Қазір енді эфирде болыңыз, қараңыз, иә, тікелей эфирде қазір біздің дәрігерлеріміздің кеңесін тыңдасаңыздар болады. Иә? Бізге жаңа поликлиникасын айтпады ғой, Қарғалы. Қарғалы. Украина Қарғалы бар. Жаңа Қарғалы қалалық аурухана ғой, соңындағы емханасына, емханасына өз өшіскеуіңізге барып, дәрігеріңізге жалпы жаңағы айтып кеткендей, скрининг бойынша гепатитке тексерілген дұрыс болар. Апысқа келген кезде әртүрлі манипуляциялар алған ықтималды орын алады. Қазір бар да жоқ та деп айта алмаймыз. Бірақ қан қысымының өзгерістері, жаңа шаршағыс белгілері барлығы мүмкін ықтимал гепатиттің ауруын көрінісінің белгілерін жатады. Сондықтан біз кеңесіміз скринингке гепатитті тексерілге бердім деп өтініш жасаса, соның үстіне бас маман гепатолог, бас маман инфекционист Құрманғазин кеңес берді деп, мені ат жөнімен айтса, ойлақта тыңдап бәрін өткізеді деп. Өйткені оларға да көрсеткіш керек қой, негіз керекті, не себепті мен қан қысыммен тексере қоямын деп. Өйткені кейбір көрсеткіштер ескере ғана тексереміз деп. Сосын қосымша қосып кететінім, жалпы енді шаршағыштық, бұл кісіде мазалап тұрған негізгі шағымы. Жалпы егер есепте тұратын болса, артериалық қан қысымы бойынша, ол бойынша қазір программа өзін басқару бағдарламасы деген бар. ПУЗ дейді біздерде программа управления здоровьем. Яғни сол бойынша өзіне қажетті анализдерге тапсыруға құқылы. Енді ол жерде шаршағыштықтың белгілері әртүрлі болуы мүмкін. Бұл бауырға қатысты да болуы мүмкін, қатысты емес те болуы мүмкін. Сол себепті біріншіден міндетті түрде флюорография, өкпесінің флюорографиясын жасаған дұрыс, және өзінің жаңағы участковый жергілікті дәрігеріне барып, толыққанды кеңес алу керек. Бұл жерде тек бір жақты қарастыруға болмайды. Егер талаптарға сәйкес скринингтік бағдарламаға еніп, скринингтік өтуге мүдделі болатын болса адамның өзі, ол кезде міндетті түрде жаңағы скринингтен өтуге қажет. Енді өзінің жаңағы учаскелік дәрігеріңізге барып, біздің көрерменімізге айтарымыз, гепатитке скринингтен өтейін деп едім, жағдайымды білейін деп едім деп айтсаңыз болады, иә? Түсінікті. Тағы бір көрерменнің сауалы бар. Саламатсыздар ма? Жировой гепатоз бен гепатиттің айырмашылығы қандай екен? Қай жерден тексеруден өте аламын? Бәрігі гепатология саласын жатады, әрине. Соның үшінде бұл гастроэнтерология жатады. Жировой гепатоз десе, бұл яғни өзінде бұл ауру туралы ақпарат алған болу керек. Қазақша айтқанда бауыр май басқан. Себептер әртүрлі. Бұл науқастың салмағына ешқандай қатынас жоқ. Үлкен салмақты деп айтсақ, жоқ. Жүйе адамдарды да орын алуы мүмкін. Бұл біздің дұрыс тамақтан бауымыздан ең бірінші себептердің бірі. Әрең басқа да себептер орын алады. Сол себептен бұл тікелей гастроэнтеролог маманның қарамағында қаралып, содан кеңес алып тұрсын деп. Жүре бара, бауыр май басқан жағдай, стеатогепатитке, бауыр гепатитіне алып келуі. Біз жерде жаңа айтуаттық вирустар алып келіп атса, бауырдың қабынуына жүре бара, бауырдың май басқаны өзді гепатитке алып келуі мүмкін. Ол да жүре бара, бауыр шемейіне алып келуі мүмкін. Ол да жүре бара, қолайсыз жағдайға асқынуға дейін алып келуі ықтималды орын алады. Яғни жаңа бұл жұқпалы емес ауру екен деп, не ұралы жасамау керек. Ең бірінші көңіл аударатын жағдай диетасына. Кәдімгі жақсылап тұрып көңіл аударып, содан кейін ғана барып, қосымша керек дәрі-дәрмектерді қосуға болады. Қоса кететінім, мысалы жаңа айтып отыр ғой, жировой гепатоз.
бізге де учаскеге көп келет, жаңа түрлерінде қорқыныш, менде осындай пайда болды деген сияқты. Көп адамның қорқатыны сол нәрседен, жировой гепатоз. Ол қазір 5 адам болса, соның 3-де жоқ дегенде жировой гепатоз бар. Ол жерде жаңағы айтып кеткендей, асқорту жүйесі тек қана ол бауырдан тұрмайды ғой, ол асқазан бар, ұйқы безі бар, өзінің бөлетін ферменттері бар. Сондықтан бұл жерде кешенді емді қажет етеді. Кешенді емнің құрамында міндетті түрде ол диетадан басталу керек. Яғни өзінің ішкен жегеніне дұрыс қарау керек, дұрыс жолға түсу керек. Көбісі ойлайды, жаңағыдай мен ештеңе ішпесем, ештеңе жемесем бұл диета деп. Олай емес, ол да дұрыс емес. Көбісінде солай, ойбай, мен ештеңе ішіп жүрген жоқпын, ештеңе жеп жүрген жоқпын. Осындай. Тамақты, құнарлы тамақтарды, протеині аздау тамақтарды, белогы аздау тамақтарды, құнарлы тамақтарды жеуге тырысу керек. Және өзіне бір белгілі таңда режим қою керек. Ол режимдер енді гастроэнтеролог мамандармен, жалпы тәжірибелік дәрігерлермен бірге ақылдасып қойылу керек. Яғни диета деген осы дәрігерлермен кеңесілген түрде болу керек. Сондықтан кешенді ем жүргізу негізінде ол нәрседен арылуға болады. Ол адамдарға бір қорқыныш тудыратындай, үрей тудыратындай жағдай емес. Бірақ емделмеген жағдайда жаңағы айтып өткендей, өзінің асқынуларына келуі мүмкін. Түсінікті. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. 22-11-55 байланыс нөміріне хабарласып, сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Біз бүгін енді 28 шілде дүниежүзілік гепатитпен күрес күні, сондықтан да осы гепатиттің қай түрі қауіпті, көптеген түрлері бар, енді негізгі клиникалық көріністеріне тоқталып отырмыз. Жалпы гепатит ауруы туралы дайындаған біздің әріптесіміздің бейнематериалы бар. Олай болса, назарларыңыз экранда болсын. Гепатит бауырдың қабынуы, оның А, Б, С, Д және Е деген түрлері болады. Олардың әрқайсының өз ерекшеліктері бар, белгілері де әртүрлі. Бәрінен қауіптісі Е гепатиті, оны ерте анықтау қиын. Сырқаттардың 90% өткір гепатитке шалдығады. Мұндайда науқастың көзі мен терісі сарғайып кетеді. Алайда емделіп шыққан пациент бойында ауруға қарсы иммунитет пайда болады. Гепатиттің айқын әрі көпшілікке таныс белгілерінің бірі сарғаю. Бірақ кей жағдайда аурудың ешқандай белгісі байқалмауы да мүмкін. Сол себепті өзін жайсыз сезінген адам денсаулығы мен ағзасында болып жатқан өзгерістерге мұқият зер салған абзал. Себебі вирус организмге түскеннен кейін бауыр жасушаларын зақымдап, оның қызметі бұзылады. Кейін фиброз циррозға немесе қатерлі ісікке айналып кетуі мүмкін. Өткен ғасырдың 90 жылдарында вирусты гепатит салдарынан туындаған өткір инфекциялар, цирроз сынды бауыр аурулары 890 мың адамның өмірін қиды. 2013 жылы бұл көрсеткіш 1,145 миллионға жетті. Мұның бәрі гепатитті қауіпті дерт ретінде мойындамаудан. Көпшіліктің бұл ауру жайлы көп біле бермеуінен дейді мамандар. Жалпы бұл ауруға кез келген адам ілігуі мүмкін. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, тұрмысы бақуатты дамыған елдерде тұратын азаматтар ағзасы керісінше вирусты тез қабылдауы мүмкін. Сондықтан сақтықта қорлық жоғын естен шығармаған жөн. Ол үшін қауіпсіздіктің қарапайым ғана ережелерін есте сақтаңыз. Әйелдер маникюр жасағанда өз жиынтығын пайдаланған дұрыс, немесе құралдарын мұқият зарарсыздандыратын сенімді маман тауып алыңыз. Жалпы өткір кесетін құралдармен қызмет көрсететін кез келген жерде абай болған дұрыс. Бірақ кейде гепатит адами факторға қатысы жоқ беймәлім жағдайларда да таралуы әбден мүмкін. Оған 1988 жылы азық түлік пен ауыз судың ластануы салдарынан 300 мың адам сары ауру жұқтырған Шанхай оқиғасын мысалға келтіруге болады. Шын мәнінде В гепатиті бассейн арқылы немесе құшақтасқанда, сондай-ақ ортақ ыдыс аяқ арқылы жұқпайды. Бүгінгі таңда гепатиттен қорғанудың ең тиімді жолы екпе салдыру. Соңғы 25 жылда Қазақстанда Б гепатитіне шалдыққандар саны 30 есе азайған. Қымбатты көрерме, біз тікелей эфирдегі жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің енді тікелей эфирдегі барлық осы айтылған ақпараттардың барлығы да YouTube арнасына жүктеледі. Содан қайталап көрсеңіздер болады. Қазір енді біздің көрерменнің сауалын тыңдайықшы. Саламатсыздар ма? 103 бағдарламасы. Жаңа жай көріп қалдым. Мына бауыры өзекті мәселе ғой, ауруы. Енді бұл алдын ала қалай басталады? Жаңағы көзің сарғайып кету деп жатсы жүргізушіңіз. Және әлсіздік, түшкіру, сондай мәселе. Негізі нақты дененің сарғайып кетуі дейді, ол қай жерден басталады? Сөзінде айтып өтсе жақсы болар еді. Және де ауырған кезде қалай емделу жолдарын дәрігерге көрінеміз ғой, бірақ екінің бірі нақты айта алмайды. Ана үлкен кісіге сұрақ қойып отырмын, соның
жазбасасы жазып жіберсе жақсы болар еді. Қандай ас жеуге болады, қандай ас жеумеуге болады. Біз естіп қаламыз, мына бауыр ауырғанда операция жолы жүрмейді дейді, болмайды дейді. Бауырды кеспейді ғой, пышақ тигізуге болмайды дейді. Сол тәсілінде жасырын болса да жазып жіберсе, білген дұрыс қой. Осы мәселе. Қалай сақтануға болады ауырған кезде? Сол жөнінде бір шамал түсіп кері жіберсе. Өте орынды сұрақ, иә. Аттен кімдеңіз? Есімі ағайдың Сайлыбай мырза екен. Сайлыбай мырза. Сайлыбай мырзаға айтатыңыз. Сұрақтарыңыз жан жақты болып тұр. Басын айтып, клиникалық тұрғына келетін болсақ, бүгінгі таңда жаңа айтқан, өзіңіз қойып атқан сұрақ сарғаю міндетті емес. Сарғаю ол гепатит А-да, гепатит Е-де, немесе жедел гепатитте орын алу ықтималдығы. Бүгінгіні өзекті мәселе, бұл өкінші көрі созымалы вирус гепатиттеріміз. Яғни бірнеше ондаған жылдар бойы тасымалдаушы болып, жүрегі ауырдың белгісінің пайда болатыны, бұл кез келген ағзаның зақымдалуы. Сол себептен қай ағза негізінен көп салдықса, соған байланысты жүріп отырады, сол кезде гепатитті ұмытпағанымыз жөн деп. Әрине жалпы егер сарғаюдың өзіне келетін болсақ, вирус гепатиттерге тән бұл сарғаюды кезеңділікпен жүретіні, көздің сарғаюы, беттің сарғаюы, ауыз қуысының кілегей қабатын сарғаюы, сосын бар денеге, аяқ қолдарына біртіндеп, өткен сарғаюға өт тасы да келуі мүмкін, қателі ісік те келуі мүмкін. Бұл уақытта сарғаю бір күнде, бір мезгілде пайда болады, сол ерекшелікке жатады, яғни біртіндеп болады. Соның өзі сізді назар аударуға, көңіліңізді осы сарғаю вирус гепатит барау деген бағытқа қарай. Жалпы диетаға келетін болса, қысқаша айтсақ диетаға келетін кезде майлы тағамнан тартыну, екінші қуырылған тағамнан тартыну, үшінші әртүрлі мысалы пряности дейміз, бұрыш салынған және аллергия туғызатын тағамдардан мүмкінше сақтанса, сол негізгі құрамды құрайды. Жүре бара оны өткізгілерге арқылы дәлірек мына тағам деп шығып кетуге болады. Жаңағы принципті, жаңағы бағытты ұстап отырса, бауырға салмақ түсірмейді. Әрине бұл көңіл аударып жатқанымыз бұл аурудың он шақты жылдар бойы жүріп, жүре бара әртүрлі асқынуға алып келетіндігі, соған зейін аударып жатқанымыз. Қалған жедел гепатит пайда болған уақытта бір жетінің ішінде аурулардың көрінісі, жаңа аталған көріністер тез дамып учаскелік дәрігер немесе ауруханаға алып келсе де дәрігерлер оған тез диагноз қоя алады. Өкінішке орай созымалы гепатиттеріміздің ішінде көңіл аударатыны бұл С гепатиті. Себебі қалған гепатиттерге бізде вакцинациямыз бар. С гепатитімен Е гепатитімізде біз вакцинациямыз жоқ. Сол себептен бүгінгі таңда дүниежүзінің бәрі көңіл аударғанда соған бүкіл күрестің бәрі осы ең бірінші С гепатитінен басталды. Біз бүгінгі күні оны гепатит жеңдіктеуімізге болады. Дүниежүзінде, соның ішінде біздің Ақтөбеде, егер көрсеткішіне сай 3 ай немесе 6 айдың ішінде дәрісін алса, толық вирустан аруға болады. Ал Б гепатитінде болса, вакцинацияны алмаған жағдайлар, вакцинациядан бас тартып жатқан жағдайлар соңғы жылдары әсіресе Ақтөбе өңірінде Қазақстандағы ең қолайсыз облыс, біз бірінші орында алып отырмыз, вакцинациядан бас тартқандар, екпеден бас тартқандар. Соның нәтижесін гепатиттердің жоғарылап жатқаны. Ешқандай вакцинация ауруды жоқ қылмайды, немесе тоқтап тастамайды, бірақ асқынуынан тоқтатады, терең ауыр түріне өтуінен тоқтатады. Сондықтан вакцинацияның өзі ықпалын жасап, біз бүгінгі таңда оны жаңағы күнтізбеге кіргізіп қойдық, мемлекеттік күнтізбеге. Вакцинацияны кез келген ел жасауына жағдайы жоқ елдер бар. Сондықтан біз жаңағы күнбе күнгі жағдайымызда бізге вакцинацияны ақысыз әкеліп жатқан кезде 21 науқас аурудың түріне, инфекциялық аурудың түріне біз вакцинация жасаймыз да, оны ақысыз келіп жатқандықтан құндылығы жоқ сияқты да. Енді ескеріңіз, ол ақысыз үкімет тарапынан вакцинация жасайды, ала алмай жүрген мемлекеттеріміз бар. Жаңағы вирус гепатит
БНС, ДГА, қарсы дәрдермектерді де Қазақстан 10 шақты елдің ішінде кіріп отырмыз. Ақсыз үкімет мойын алып отыр. Бұл өте үлкен қаражатты қажет ететін жағдай. Дегенмен де, есеп деңіз, ай сайын бізде 40-50 адам алып отырған кезде, жылына бізде 560 адам шығып отыр. Соның бәрін үкімет өзі мойын алып отыр. Мысалға, қасымыздағы үлкен мемлекет, Россия мемлекетінің барлық жерінде ол мойына алмай отыр. Сондықтан біз Европа елдеріне жақын осы тараптан кезде қызмет көрсетуіміз, ақысыз көмек көрсетуімізге құндылықпен қарау керегін, зейін сақтау керегін. Яғни ол без берекетті сыйламауымыз керек. Ол да есепті талап етеді. Сондықтан жаңағы тексеріс кезінде міндетті түрде жаңағы 30-шы форма деп айтады ғой. Сол кезде бірінші мамандардан өтіп, сараптамадан өтіп, зертханалардан өтіп, сосын ғана біз шешім қабылдаймыз. Я дәріні алуға болады, немесе қарсы көрсеткіші бар деп. Соңғы шығып жатқан ақсы деректеріміздің бірі қарсы көрсеткіштері өте аз. Көбінесе біз науқасқа қарай ыңғайлы деп. Түсінікті. 98-99 пайызы жазылып кетіп жатыр. Түсінікті. Енді қай кезде ота жасалады, бауырға ота жасауға болмайды деп айтып? Мысалға, тағы бір сұрақтың бақыты ота жасауға болмайды деп айтып. Егер бауыр қатерлі ісігі болып жатса, рак орысша айтқанда ауру болып жатса, оны ота жасап алып тастайды. Бүгінгі күні біздің жетістігіміз, мүмкіндігіміз бар оған. Трансплантация. Тіпті ол ештеңе емес. Асқып кеткен кезде бауыр шемені жетті. Енді бауыр қызметі өзінің қызметінің 10% сақталса, 90% сақталмаған жағдайда қызметін атқара алады. Бірақ оған жақындаған кезде болашақ өмірін ұзарту үшін біз жетістігіміз соншалықты Ақтөбе деңгейінде біздің өмір жағдайымызда біз бауыр трансплантациясы, яғни бауырды ауыстыруымызға болады, ота жасауға болады. Сөйтіп өмірін алғасқан бірінші ондаған адам, жүзге жақындаған адамдар саны қазір бүгінгі күні өсіп келе жатыр. Соның өзі біздің өзіміздің орталығымыз Ақтөбе медицина орталық ауруханасында жасалады. Басында біздерде оңтүстік Корея елімен біріктірілген жоба бойынша жүріп жатыр. Қазір біздің жас балаларымыз, жас мамандарымыз өсіп, былай айтқан кезде өздері қолдарға алып, бүгінгі күні жас мамандарымыз жақсы жетістіктерге жетіп жатыр. Сондықтан отаны Ақтөбе болсын, Астана болсын, Алматы болсын, Шымкент болсын, қалаларында шетелге бармай-ақ біз өзіміз жасай аламыз, және оған не жоқ. Енді ол жерде қиын жағдайы әрине бұл жерде донорды табу. Сондықтан осы тараптан да біз өткен айда осындай үлкен конференция болып кетті. Ол бағытты біздің жерлесіміз академик Досқалиев өзі басқарып, өзі енгізіп біздің Қазақстан бойынша. Әрі қарай бүгінгі күні ол жүйенің басшы есебінде, бағдарлама есебінде бірнеше оқушыларды дайындап, дәрігерлерді дайындап жүргізіп жатыр. Сондықтан донорлықты да ұмытпаған жөн. Бір айтқан кезде бізде көзқарастар, қарсы көзқарастар көп. Негізі осы тарапта да ойланып, көңіл аударғанбыз. Өйткені онсыз біз мәжбүр адамдар, бізде бірінші ондаған адамдарымыз Ақтөбенің өзінде де әлі күтіп отыр донорлықты. Тек қана бауыр донорлығын, басқа ағыздан айтпағанда. Оларға да донорды біз сырттан алып келмейміз, іштен алғанымыз өте дұрыс болар еді. Әлдеқайда жақсы дейсіз ғой. Түсінікті. Енді Ақтөбеде алғаш рет осы 2016 жылы бауырды алмастыру отасы жасалды негізінен. Қазіргі таңда енді бауыр трансплантациясы дейді. Көрермендердің сауалы өте көп. Қазір жолдап жатқан оқиыншы. Сәлематсіздер ма, бауырым 20 жыл бұрын гепатит С болып ауырдым, цирроз деп қойды. 10 жылдан соң терапия алдым, отрицательный болды, 10 жыл жақсымын, қазір кішкене мазалайды, мен арақ ішіп көрген емеспін, күтінемін, бірақ неден болуы мүмкін? Енді бұлай деп бірден жауап беру болады. Вирус гепатит С-мен емделген сияқты болып тұр, дұрыс айту. Арнамалы емді алғаннан кейін біз бар болған тек вирусты ғана алып тастадық. Вирусты есептеңіз, бұлай елестетіп көріңіз өз алдыңызға. Ол былай айтқанда трактор сияқты, тізбекті трактор. Бұл вирус әр жерде жүрген кезінде бүкіл бауырды, ішкі ағзалардың барлығына жүріп, өзінің жүрген жерін бәрін қопарып кетті. Біз қазір вирус алып тастадық та, ары қарай қопару жоқ, ары қарай бауырдың шемені жоқ та, бірақ қопарылған жердің бәрінде қабыну процесі қалды.
ол өмір бойы қалып қойды. Вот сонымен күресу, жаңа қалдық белгілер деп аталады ол. Қалдық белгілермен ары қарай гастроэнтеролог маманмен байланысты отырып, керекті дәрі-дәрмегін диетадан бастап, кейін басқа дәрі-дәрмектің бәрін алып тура келеді. Өмірлік серігі болады. Яғни вирус гепатиттен емдеп болғаннан кейін, С деп вирус кетіп қалғаннан кейін мен толық жазылып кеттім деген дұрыс ұғым емес. Яғни сақтану керек ары қарай. Иә. Нұрталап Нұрбергенұлы, қандай кеңес берер едіңіз? Енді 10 жыл терапия алдым дейді, 10 жылдан бері жақсымын дейді. Дегенмен қазір енді мазалайды дейді арасында. Иә, организмнің ағзасының жалпы тұрақтылығына, иә, бұл жерде тек қана жаңа бауырға қатысты емес, мен там жаңа өкпесі болсын, жалпы мүшелерім, бүйректің жолдары, жүрек жұмысына соған баса назар аудару керек, жалпы организм жалпы жағдайына. Жаңағы айтқандай, енді қалдық белгілері ол болуы мүмкін, бірақ міндетті түрде анализдерін тұрақты түрде жылына жоқ дегенде бір рет тапсырып тұру керек, қажетті скринингтік шаралардан өтіп тұру керек, и міндетті түрде терапевттің, гастроэнтерологтың кеңесін алу керек. Басқа сол нәрселерді жасаса, ол да ешқандай белгілер мазаламайды деген сенімде. Түсінікті. Мақсатымыз ары қарай ол өршімегені керек енді. Дер кезінде алдын алу. Түсінікті. Тағы бір көрерменнің сауалы. Саламатсыздар ма? Менің диагнозым гепатит С. Қазіргі кезде оң жақ қабырғам асты ауырсынып жүр. Сосын бетіме, қолдарыма қарадақтар пайда болды. Қазіргі кезде бетімде де көбейіп жатыр. Орсасан бір қорабы таусылғанша іштім. Сулы сүтінде іштім. Аптечкіні енді ингинар капсуласын бастадым. Халал делінген бола ма негізінен? Қандай кеңес бересіздер дейді? Осы жерде мен айта кетейінші, қазір көптеген адамдар келіп жатыр, иә, жаңағы биологиялық активті дәрі-дәрмектерді қабылдауға байланысты, иә. Көпшілігі жарнама беттерінен дәрілік формадағы емес жаңағыдай активті заттарды қабылдап алады да, содан кейін асқынған кезінде барып дәрігерге жүгінеді. Біздің айтқандай манағы дәрігерлік емханаға өзінің тұрақты жері бойынша тіркелген емханасына барып, сол жердегі жергілікті участковый дәрігеріне міндетті түрде көріну керек. Скрининг бағдарлама бойынша анализ тапсырсын. Қосымша енді дақтардың шығуы, ол енді міндетті түрде ол дерматовенерологтың, дерматологтың да кеңесін қажет етеді. Ол дақтардың сипаты, шығу тегі неден екендігін анықтауға. Және гепатит С-мен ауырған болатын болса, қазір он жағы ауырып жүрген болатын болса, міндетті түрде жедел түрде анализдер тапсыру керек. Зертханалық анализдер тапсыру керек. Сол зертханалық анализдердің нәтижесінде өзінің учаскелік дәрігері оны қарай отырып, қажетті мамандарға жібереді. Ал өздігінен ем қолданып, жаңағыдай сұлының несін ішу, жаңағы активті заттарды қабылдау ол дұрыс емес. Одан асқындырып алу ықтималдылығы жоғары. Дәрігердің нұсқауымен дейсіз бе? Әрине, міндетті түрде. Және де осы гепатит ауруын гепатолог мамандар қарайды. Ең әуелі учаскелік дәрігеріңізге барғаннан кейін, және де әрине бір дәрігердің емес, бірнеше дәрігердің, гастроэнтеролог мамандардың, диетолог мамандардың, енді жаңа ең бастысы бұл енді диета сақтау деп айтып жатырмыз ғой. Сондықтан да сұйық тағамдарды көп ішу, аллергия тудыратын тағамдардан бас тарту деген секілді. Және де тағы бір көрерменнің сауалы бар екен. Саламатсыздар ма? Мен УЗИ-ге түскен едім, өт толған, ұйқы без қабынған, бауыр ұлғайған дейді. Алғашында тұмау сияқты басталды, тамағым құрғап, давление көтерілді, жауырын асты шаншып, омыртқам ауырды. Барынша диета сақтауға тырысамын, урсасан панкретин іштім, алайда ай сайын қайта-қайта ауырып қала беремін дейді. Енді урсасан панкретин ішкеннің өзінде де бұл кісінің жалпы адамда өмір сүру деңгейі болады, өмір сүру бағыты болады, иә. Салауатты өмір салтын сақтау керек дейді. Бұл жерде тек жаңағы дәрілерге ғана жүктеп қоймай жауапкершілікті. Мен жаңа панкретинді іштім, крионынды іштім деген сияқты нәрсе емес. Бұл жерде сол айдың ішіндегі қайталану себебі не деді? Мысалы, УЗИ-ға түсті, жаңағы белгілерді анықталды, гастроэнтерологпен кеңесті, өзінің емін тағайындады. Сол емді жаңағы адам дұрыс орындап жүр ме деген сұрақ ең бірінші, иә. Берілген диетасын, дәрілерін деген. Және тиісінше сол дәрілердің енді белгілі бір мерзімге береді ғой. Мысалы, осыны бір ай қабылда, бір жарым ай қабылда, содан кейінгі екінші контрольдік тексеруге ешкім бармайды қазір. Көбінесе солай. Бірінші УЗИ-ге түсіп алады, дәрілерін алады, осылай-осылай болды. Ары қарай екінші рет қайтадан келіп, динамикада қалай жүріп жатыр деген сияқты сұрақтарды ол кісілер көп қызығушылық танытпайды. Сондықтан әр адам өзіне, өз денсаулығына жауапкершілік таныта отырып, сол нәрселерге бару керек қайтадан. Қайтадан жүгіну керек.
Енді ол өте толған дүние, ол созылмалы холецистит, созылмалы панкреатит болсын, гепатомегалия болсын. Олардың барлығы сіздің бір айдың ішінде кете қоятын нәрсе емес қой. Өйткені ол сіздерде бірнеше жылдар бойы, бірнеше айлар бойы сіздің өмір сүру деңгейіңіздің, өмір сүру образыңыздың дұрыс еместігіне байланысты келген нәрселер. Енді ол нәрселердің барлығын сіз бір айдың ішінде жоқ қылып жіберем деген, ол дұрыс ұғым емес. Сондықтан оған адам салмақты түрде, саналы түрде келіп, динамикада тексеріліп, сонымен алдын алудың, сонымен күресудің жолдарын қарастыру керек. Түсінікті, бізге жатып жатқан көрермендер өте көп. Бір сауалды оқиыншы, уақыт таяп қалды. Мен жүктімін, 5 айлық гепатит В-ға тапсырғанмын, гепатит екенмін. В-сы балаға қауіпті ме? Несі қауіпті? Гепатит Б-ға. Балаға енді. Әрине, қауіпі орын алуы мүмкін. Біріншіден қазір гепатит Б қойған кезде біз оның ауыртпалығын, былай айтқанда бұл белсенді ма, белсенді емес пе, жаңағы тасымалдаушы күйде тұр ма, жаңағы атап кеткенімізде. Соған біз толық анықтап, толық тексерістен өткеннен кейін, сараптамада өткізгеннен кейін диагноз қоюымыз керек біз. Бір. Әрине кез келген гепатит, соның ішінде вирус гепатит Б ұрыққа берілуі, анадан балаға берілуі қаупы орын алады. Тек қаупы орын алады. Яғни үрейленіп, қазір маған тек міндетті де беріліп жатыр, беріледі деген жақты қорықпауымыз керекпіз. Біз әуел баға беріп алайық. Содан кейін ғана шешім қалады. Сондықтан учаскелік дәрігерге барып, ол арқылы жаңағы гепатолог біздерге келіп, біз толық айтып берейік. Бар болғаны бүгінгіні оған сақтанған, бауырға салмақ түсірмесе, қорқыныш жағдайы жоқ дейміз. Тек қана қауіпі бар деп есептейміз. Түсінікті, сақтануға жете үлкен алғысымызды білдіреміз. Мейрамбек Сағынайұлы, Талап Нұрбергенұлы, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Бүгін енді гепатит ауруы туралы біздің көрермендерімізге толық ақпарат бердік деген ойдамыз. Қымбатты көрермен, ауыр беміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Желдей жүзіш бағдарламасы осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.